Hayırlı kesh tağı da kürmet atanlar. Jañağı eferimiz tağı bir teknikalık aqaulıkpen üzülüp kaldı. Kazır kaytadan bastauğa tırsamız. Ayaq astan Instagram bizdi şağırıp jiberdi eferden. Kazır Allah qalasa kayttan bastaymız. Тағы да қайырлы кеш. Инстаграм шығарып жіберді бізді. А, бәсе бір техникалық себеп болған сияқты. Сөйтіп аяғасынан Инстаграм шығарып жіберіп, әрең қосылдым. Тақырыпты жалғастыра берейік. Ананың рөлі, ұл тәрбиесінде ананың рөлі деген тақырыппен жалғастырсақ. Енді осы ұл тәрбиесінде, Елжас, ананың рөлі, қазіргі уақытта ең маңызды рөл деп айтар едім. Себебі неге? Себебі балаға ана жақын болады ғой. Бала есейгенге дейін, қоғамда өзіне бір белгілі жүк артылғанға дейін бала анасына жақын болады. Сондықтан көбінде баланың талғамын әкесінен гөрі анасы жақсырақ біледі. Өйткені әкесі сапта болады да, баланың не ішіп жейтінін, қандай түсті ұнататынын, қандай нәрсеге жүйкесі тозатынын байқай бермейді, анасы байқайды. Сондықтан өмірде қыз таңдағанда да, киім таңдағанда да кейде анасы баласының талғамын әкесінен гөрі артығырақ біліп жатады, өйткені қасында көбірек болғандықтан. Сондықтан жалпы біз ұл баланы тәрбиелегенде біз түпкі нәтижеде не күтеміз? Ұлымыз жауапкершілік арқалайтын ол болуы ма, елге танымал адам болуы ма, немесе нәпақасын тауып әйтеуір күнін көретін адам болуы ма. Біз соған байланысты жұмыс жасауымыз керек. Егер біз түпкі нәтижеде ата-ананың ғана баласы болма, ауылдың баласы бол, ауылдың ғана баласы болма, алаштың баласы бол дегендей, бір баламыздың бізден асқанын, бізден де беделдірек, бізден де ықпалдырақ болғанын қалайтын болсақ, онда біз кейбір нәрсеге сабырлырақ болуымыз керек ана ретінде. Мәселе қазір көп мынандай сылтаулар менен тағдырдың әрбір түрлі сәттері бар. Енді әкесі тәрбиесіне көп араласа алмай жатыр. Немесе бала әкесі өсіп жатыр. Немесе бала әкесімен жақын болмай қалды деген сияқты өмірде сәттер бар. Тағдыр ғой, біз біреудің тағдырына еш нәрсе айта алмаймыз, бірақ ол болып жатқан шындықтан да қашып құтыла алмаймыз. Осы жағдайда біз тарихқа бір сәт қарайтын болсақ, Қазақтың тарихында 300-400 жыл кешегі жаугершілік заман өтті. Сол жаугершілік заман болған кезде де еркектер көп қырылды. Аналар оттың басында қалды да, жетім жесірлікті бастан өткізді. Яғни әкесіз бала тәрбиеледі. Әкесіз баланы асырады. Әкесіз баланың туыс-туғандарымен қарым-қатынас жалғастырды. Яғни өмірден өткен еркектің түтінін өшірген жоқ, отының басын түзетіп отырды аналарымыз. Сол заманда да олар батырды тәрбиелеген. Сол заманда да олар биді тәрбиелеген. Сол заманда да олар кәсіпкерді, саудагерді, қоғамдағы жауапкершілік арқалай алатын азаматтар тәрбиелеген болатын. Ол дәстүр бізде бар, ешқайда жоғалып кеткен жоқ. Мүмкін кітаптарда, шежіреде кездесе бермегенменен елдің аузында ол тарих бар. Қаншалаған аналарымыздың ұл баланы жалғыз тәрбиелеп өсірсе де, оны керемет еркек қып қалдырғаны. Сондықтан көбінде әйел адам бізде аналық мейірімін көрсетеді де. Бірақ балаға еркектен алуға тиіс болған элементтерді, еркектен алуға тиіс болған тәрбиенің көзін қоғамнан тауып беретін жерде мүмкіншілік болмай қалып жатыр. Соған енді бір аналарымызға арқа сүйеп айтқым келеді. Қазір еркектер әлсіреген уақыт. Ер азаматтардың еркектік сипаты азайған бір тұста өмір сүріп жатырмыз. Сондықтан осы әсіресе еркектердің сапасын көтереміз десек, ер балалар күшті болу керек. Ал ер балаларды күшті қылатын 70-80% қазір аналар. Егер аналар ұл баласын еркек қып тәрбиелеуге ерекше көңіл бөлетін болса, әкесіз өскен балада ертең қоғамда керемет қыздарды жылатпайтын, аналарын ардақтайтын, жұбайын бақытты қылатын ер балалар өсіп шығатынына еш күмәнім жоқ. Сондықтан
тағы да айналып кеп салмақ аналарымызға түсіп жатыр Елжас. Сондықтан енді не істейміз деген сұрақ туады. Не істейміз ондай болса енді жарайды дегенде қоғамда мейлінше аналар еліктейтін бір тұлғаны тауып беруге тырысу керек. Мысалға ана нағашың бар ғой, немесе анау сенің әкеңнің жолдасы, немесе мына көрші бәленше деген қандай керемет азамат деп соныменен таныстырып сол қонаққа болатын жерде ұл баласын сол жерге куәбі қылып сол дастарханның басына жіберу, немесе қоғамда бір мықты ер азамат болса сонымен таныстыру, қазақша айтқанда соның батасын аперу, соның қазақта әлгі аузына түкірту, батасын алу деген соның бастау еді ғой негізі. Яғни сондай бір адамға еліктеуге тырыстыру. Екінші кезекте баланың мінезі егерде кішкене жұмсақтау болса, бала былжырап бір еркекті сипаттар көрінбей жатса, тез арада сол боланың бойындағы гормондарды күшейтетін бір спорттың түрлеріне беру, табиғатқа алып шығу, суға жүзгізу, атқа мінгізу, немесе бір күреске беру деген сияқты бір жекпе-жек түрлеріне беру дегендей, ана мүмкіндігінше сол нәрселерге атсалысқан жақсы. Қазіргі уақытта әрбір қалада немесе аудан орталықтарында тегін спорттық үйірмелер көптеп ашылып жатыр. Соларға ерінбей ертіп барып, жаңағы баланы беріп, сол арқылы баланың мінез тұрғысынан да еркек боп тәрбиеленуіне үлес қосу. Сосын кейін үйдің ішінде мысалға ер баланы ерекшелеп тапсырмалар беру. Ол да мысалға аналарымыздың мойнындағы бір үлкен аманат. Мысалға қолдан оған абырой жинап беруге тырысу. Егер үйде басқа қыз балалар болатын болса, немесе өзі ана болатын болса, бүгін бір жұма екен, балам бір Құран оқып жіберші, балам сен бір дұға қылып жіберші, мен үйде бір құдай тамақ пісіріп едім, немесе бір бауырсақ пісіріп едім, немесе бір осындай арнайы ас әзірлеп атырем, әр уақытарға бір Құран оқып жіберші, сен еркексің ғой деген сияқты. Немесе балам ана қоңырауды біреу басып жатыр, сен еркексің ғой, соны барып сен көрші кім келген екен дегендей, кішкентай-кішкентайдан элементтер арқылы ұсақ-ұсақ жауапкершіліктер жүктеу арқылы баланы ерекшелеу, ол өзінің жауапкершілік жүктелетін жай адам емес екенін сезіну. Міне осы нәрселерде ананың қолынан келетін ақша жұмсамай-ақ жаңағы баланың бойында жақсы қасиеттерді қалыптастыратын нәрсе. Мысалға біз баланы тамақ жеген кезде, ой аузың дәу сенің, қандай сен жеп қоясың, сен деген мықтысың ғой деп үйретеміз ғой. Сол сияқты балам, мен қорқып тұрмын ана есіктің алдында жайылған кірді, сен еркексің ғой, сен барып алып келші. Иә, балаң сенен бетер қорқып тұруы мүмкін, бірақ оған мотивация бер, балам сен еркексің, сен ер азаматсың, сен барып алып келші. Балам, мені мына бір нәрсені көтере алмадым, тіптен көтере алатын затың болса да, мен мынаны көтере алмадым, сен ер азаматсың ғой, көтеріп ана бөлмеге апарып қойшы балам, сен ер азаматсың ғой, ананы маған істеп берші, мынаны бұрап берші деп жұмсасаңыз, ол балада ішкі дүниесінде ол толық түсінбесе де, бірақ бір еркек дегеннің ерекше адам екенін, ол біреу үшін шаруа шешу керек екенін, ол біреуге қамқор болу керек екеніне іштей бір түйсігі оянады. Ішкі дүниесінде бір жаңағы бұралып жата бермей, қыз құсап қылт-сылт етіп қылық көрсетпей, кәдімгі ер азамат ретінде өзін жинап алу керек екенін сезінеді. Мысалға осыған ақша жұмсамай-ақ, күш қуат жұмсамай-ақ, аналарымыз ақылмен-ақ осы нәрселерді баланың бойында оятуға болады. Оятуға болады. Мысалға бұрын аналарымыз сол жаңағы әкелері жаугершілікте қайтыс болып кеткен кезде баласын айтады екен, ана бидің үйіне қонақ түсіп жатыр екен, сол қонақтарының атын байлас, қасында жүр деп жаңағы билердің ер азаматтардың қасына жібереді екен. Қонақ келсе қонақтардың қолына су құйып, солардың батасын ал деп жаңағы өзіне үлгі тұтатын, бір қылығын болса да жақсы көріп қала ма дейді ғой енді ер азаматтың, сөйтіп солардың қасына итермелейді екен. Мысалға балам біреу ұрып кетпесін үйде отыршы, балам жаңағы мына тамағыңды біреу тартып жеп қоймасын, аулаға шықпашы деп тек қана мейірім көрсете бермейді, керісінше баланың өмірде кездесетін қиыншылықтарға бойында иммунитетінің қалыптасуына жағдай жасай деген да, сыртқа қоғамға көшеге дегендей. Мінекей сондықтан осы аналардың осы аманатшылдығы, яғни қазіргі уақытта қайтадан бірінші планға шығып жатыр, бірінші кезекке шығып жатыр. Менің төңірегімде өте көп жас жігіттер көп, Елжас, жасы 20-да 25-те. Солардың көпшілігінің мысалға әкесіз өскен балалар,
кайтыс болуп кеткени бар, дәмсіз жараспағандары бар. Солардың ішінде қарап отсам, әкесінің жоқтығын білмей өскен балалар бар. Яғни күресіп, жаңағы мойнына жауапкершілік арқалап, қандай іс тапсырсаң да алып кететін жігіттер бар. Солармен сөйлесіп отырсам, сол анасының тәрбиесі екенін байқайсың. Анасы кішкентайынан оны қоғамдық жұмыстарға жеккен, оны апарып анаған қатыстырған, мынаған қатыстырған, ана ортаға араластырған, анадан бата әперген, мынамен таныстырған, анамен фотоға түсірген, сөйтіп жақсы адамдарға жақындастырып жүріп, баласына әкесінің жоқтығын білдірмей, баласы да енді бір белгілі бір 4-5 жылдық кезең ғой, содан өткеннен кейін кез келген бала қанатын қағып, буыны қатайып кетеді. Мінекей осындай маңызды бір тұстар бар. Керемет, рахмет. Жа, өзіңіз де сөзіңізді айтып қалдыңыз. Мына әкелер өкінішке орай қазіргі таңда бала тәрбиесіне аса қатты атсалыспайды деп. Десек те, ұлдың тәрбиесінде әкенің рөлі де өте зор. Осы тұрғыдан қазір біздің эфирді көріп отырғанда біраз ер жігіттер бар деп ойлаймын. Сол ер жігіттердің құлағына алтын сырға болатындай әкенің рөлі жайында да бір-екі ауыз сөз айтып өтсеңіз. Мен неге басым жаңағы сөзді айтып отырмын? Себебі әкесіз өсіп жатқан балаларға қазір жаңағы еркектік қолын созатын қоғам болмай тұр ғой енді. Сондықтан соған басым айтып жатқанбыз. Ал енді әкесі болатын болса, бұл енді бір бөлекше нығмет қой. Әкең болатын болса, ол деген асқартау, анаң деген ол асқартаудың етегіндегі бұлақ деп айтып жатады ғой. Әке бар болатын болса, әкенің өзі әртүрлі қабілетке ие. Бір әке бар, ол тұтас әулетке ақыл айтып отыр. Бір әке бар, ол отының басын үйіріп әкетіп отыр. Енді бір әке бар, ақылды әйелдің артында тығылып тұрып, әйтеуір өзінің еркектік қасиетін жоғалтпай отыр. Ақылды аналарымыздың артында көлеңкесінде жүргенде еркектер көп. Ол өмір, тағдыр, осындай жағдайлар көзіміздің алдында өтіп жатыр. Бірақ бір нәрсе бар. Үйдің ішінде тіптен әйел ақылдырақ болса да, әйел қабілеттірек болса да, еркектің бір ауыз шешім қабылдауы, еркектің бір ауыз үйдің ішінде қабағы, еркектің үйдің ішіндегі бір ауыз баласына қарап сөйлегені, ол басқаша береке. Оның берекесі ол әйел арқылы келмейді, ол еркек арқылы ғана келетін береке де. Сондықтан қазақ тарихында көптеген ақылды дана аналар болған. Күйеуі өзінен қабілеті төмендеу болса да, барлығын дайындап пісіріп әкеп, шешімді сол әкеге қабылдатып отырған. Айналып келгенде ол қыздарының алдында қандай әкесінің жақсы қасиеті болса асырып, жаман қасиеті болса жасырып отырған. Сондықтан іштері сезеді кейбір баланың. Мысалға әкесінің әлсіздеу анасының ақылдырақ екенді, бірақ әкесіне өкперенші жоқ ешқандай, претензиясы жоқ. Әкесін мақтанышпен айтып жүретін ұлдар болады. Ол ананың өсиетінен, ананың үйдің ішіндегі дана шешімдерінен болады. Енді әке ретінде, бізде әкеміз, сізде әкесіз. Әке бір нәрсені анық сезіну керек. Ол көбінде бала айтқанын істемейді, көрген істейді. Айтуға мүмкін уақыт керек шығар, айтуға мүмкін адамда қабілет керек шығар, бірақ көрсету, баланың алдында дұрыс әкенің образын қалыптастыру, әке ретінде әсер ететін көріністерді көрсету, ол әрбір әкенің қолынан келеді ғой. Мысалға шылым шегетін болса да соны баладан жасырып шегуге болады ғой. Немесе ішіңді бір жарып баратса да біреуді жамандау, бала шағаның көзінше сөйленмей сабыр қылуға болады ғой, әрбір әкенің қолынан келеді ғой. Себебі ұядан не көрсең ұшқанда ілесің, ұшқанда соны білесің дейді. Мен жақында бір өзімнің де басымнан өтіп, мысалға баламның 8 айлық, 7 айлық кезінде балам қолымдағы телефоныма жармаса береді. Қанша ойыншықтар жатса да жерде, қызыл жасыл ойыншықтар жатыр, бірақ 7-8 айлық бала үшін телевизордың пульті мен қолындағы телефоннан артық ойыншық жоқ сияқты да. Шешесінің қолындағы да, әкесінің қолындағы телефонға бала жабыса береді. Сол кезде мәш енді ойнашы деп бере салуға болады. Бірақ ол телефонның қымбат дүние екенін, оның батареясы бар екенін, немесе оның зиян екенін бала білмейді ғой енді. Сонда мен мынандай бір эксперимент жасадым. Осы балаға бір нәрсені түсіндім де, бала ол пульттің маңызды екенін, телевизордың, немесе телефонның қымбат нәрсе екенін біліп ұмтылып жатқан жоқ. Оның ұмтылып жатқан жалғыз себебі әке шешесінің үйдегі аға апаларының қолынан түспейтін нәрсе екенін көргендіктен ол жабысып жатыр да. Осы не нәрсе, елдің бәрі қолынан тастамайды осыны.
Osoğan jabısıp otur de bul körgönü qarağız estigendikten emes oğan telefonun mağızı jaylı bilim berilgen joq. Oğan pulttun mağızlığı jayında bilim berilgen joq. Biraq ol köptün kolunan körgöndikten sol narsege jabısıp jatır da. Sosun men aldım da telefonu körünbeytin jerge koydum da ana balanın kızıkpay turgan oyunçuktar bar koyun aldında. Ya yeah, ya. Yeah. Nemese kızıkuşluğu ketip bagan oyunçuktar. Sonu men oynay bastadım. Сүйтіп жаңағы ойыншықты ойнап, өзім машинені ары-бері жүгіртіп, құшақтап, соны сылдырлатып, ойнай бастаған кезде баланың қызығушылығы оянып, менімен бірге өзі керек қылмай тастаған ойыншықтармен ойнай бастады. Себебі неге? Әкесінің қолынан ана ойыншықты көрді да. Яғни көрген нәрсесін қайталағысы келеді бала. Бала көрген нәрсеге ұмтылады. Сонда кез келген бала үшін ойыншықтың өзін маңызды қылу үшін сен баламен бірге ойнауың керек. Sen balağa mına oyunçuktu sağan satıp akeldim koy. Mən nege oynamaysın mına men? Dep aytsan ol tüsünbeydi. Sebep sen onu akşağa satıp akegeninde her kimnin balası onda oyunçuğa kol jetpey atqan sen balağa tüsündire almaysın. Balağa tüsündirudin biraq jolu bar. O men qosula oynaw kerek. Sol oyunçuqpen qosula oynasan, ol sen oynap jatqandıktan, sen qızıqıp jatqandıktan ol da qızıqıp senimen birge jaqa oyunçuqtın mağızını tüsüne bastaydı. Al biz kolumuzdagi telefonga kızıgıp, bala teledidardın pultuna kızıgıp, nemese şeşesinin kolunda pışakka jügürse, biz oylaymız, mına osu günün balalar aytır telefondu, 2 jasından, 3 jasından, 1 jasından telefondu sumduk jabısadı osular. Ol jabıspaydı, o senin kolundan körgöndükten jabısıp jatır. Ütkeni biz balanın közünün altında telefonunda bir kızık mağızdı nersekenin bilip, soğan jabısıp oturmuz, ol äke şeşesinin aytkanın emes körgönün әке шешесінен көргенін істейтін бала болғандықтан ол да телефонға жабысады. Сондықтан біз балаға бір нәрсе қызық болсын десек, сол нәрсенің қызық екенін біз өзіміз көрсетуіміз керек. Сондықтан мына әке деген үйдің ішіндегі барометр, өлшем. Әке анаға күліп сөйлейтін болса, шешесімен қалжыңдасатын болса, ол балада напряг болмайды. Ертең ол да қыздармен қарым-қатынас жасағанда жұмсақ күлетін, біреуге напряг бермейтін, стресс бермейтін бала болып қалыптасады. Немесе ертең ол да тұңқиып отырмай, біреудің қызын аманат қылып алғанда, сонымен жеңіл, қалжыңдасып, сондай бір махаббатпен өмір сүретін балаға айналады. Егер біз еркек ретінде әйелімізбен сөйтіп күліп ойнап, оның алдында көрсете алсақ, ал енді сол үйге кіргеннен қабағымыз түйіп кіріп, тамақ ішкен кезде ғана тарелканың түбіне қарап отырып, немесе телефонын шұқылап отыратын әке болатын болса, онда бізде ертең бір қызды жылататын баланың негізін қалап жатырмыз. Себебі неге? Өйткені бала айтқан демес көрген істейді. Сондықтан біз өз-өзімізді заставить етуіміз керек, өз-өзімізді мәжбүрлеуіміз керек. Көңіл күйіміз болмай тұрса да, шаршап тұрсақ та, қандай болса да, біз мына әйелімізбен қарым-қатынас жасағанда, үйдің ішіндегі өзіміз жүріп тұрған кезде соны біреудің бақылап тұрған. Ол біздің құнды баламыз екен. Ол құр бақылап тұрған жоқ. Өзінің бойына тәрбие сіңіріп жатқан. Соны ертең өмірде реализовать ететін. Ертең өмірде жігіт боп ортаға кіргенде де бір қыздың жары болған кезде де бір қайын жұрттың күйеу баласы болған кезде де сол сенен көрген материалдарды өмірде қолданатынын біз білуіміз керек. Тәрбие деген осы. Тәрбие деген о баланы отырғызып қойып, сен неге үйтпейсің, сен неге бүйтпейсің, елдің баласы немесе басқа деп мораль оқып, ақыл оқып, өзіңде жоқ қасиетті тілмен жағына сүйеніп, біреуге мыжып айту емес, көрсету. Көрсету. Егер әке тіптен балаға сөйлемесе де, оның көрсеткен нәрсесі көп болатын болса, балаға әке асқартау болып тұрады. Ал енді күніне 3 сағат, 4 сағаттан ақыл үйретсе де, оның көрсеткен аз болатын болса, ол әкенің қадыры төбе құрлым болмайды. Сондықтан біз әке ретінде қазіргі уақытта көп білім білу қажет емес. Көп кітаптарды оқып тастау қажет емес. Азғантай болса да, балаға көп ақша жұмсама, көп уақыт жұмса дейді ғой қазақ. Балаға көп ақша жұмсама, көп уақыт жұмса дейді. Мысалға, біз көбінде балаларымызға есейген кезде кәдімгі разочарован болып таң қаламыз. Мен қызымнан мынаны күтпедім, мен ұлымнан мынаны күтпедім. Үлкен қалаға барғасын, қызым деген әкешесін ұмытып кетті. Үлкен қалаға студент болғасын, ұлым әкесін ұмытып кетті. Бізге телефон шалмайды, қалымыз сұрамайды, ауырбатсақ жағдайымыз білмейді. Бұларға не болды деймін? Себебі біз оларға қызық болмағанбыз. Себебі біз олардың жүрегіне жол таба алмағанбыз. Себебі біз олар менен рухани арқанымызды, жібімізді байлай алмағанбыз. Сондықтан қызымыз
подружкалар менен өзүнүн достарын тапкан кезде ол кызык орта болуп кетти. Ол улумуз үчүн де башка бир сырласатын жигиттер табылган кезде ол әке шешеден кызык болду да, ол әке шешеси экинчи, үчүнчү планга ысырылып кетти. Сондуктан олар бизге телефон чалмайт, олар бизди издемейт. Сондуктан бала бир нерсени истегиси келе ме? Онун баламасын тауып берип истетүү керек, эгер истегиси келип турган нерсе кате болсо. Бала кумар оюнга кызыгып жатыр ма, сол кумарлыгын басатын нерсени үйдүн ичине немесе әке шешеси бирге жүрүп тауып берүү керек. Өйткени бала калаган нерсесин баары бир тыгылып болсо да истейди, бирок аны башка жактан адал нерсесин тауып берүү керек. Бала бир нерсеге кичинтай кезде сызгысы келди ма, аны кабыргага сызбасын, диванга сызбасын, бирок сызатын үлкөн альбом алып берсең де, сызатын бир стенага тактай кагып койсоң да аны жасатуу керек. Өйткени бала истегиси келген нерсесин дурус жол менен истесе гана анын кумары басылат. Ал ол дурус жол менен истей алмаса, тыгылып болсо да аны темекисин чегет, өтүргөн айтады, порносун көрөт, немесе барып башка бир кылыгын жасайды. Сондуктан әке шеше баланы бир толук контроль жасайтын аны балчыктан жасабаган жок кой. Анын да өзүнүн тагдыры бар, өзүнүн өмүрү бар, анын ою бар, кыялы бар, заманы бар деген сыяктуу. Сондуктан әке шеше ол бала чагадан кызык көрөм десе, оган көп убакыт бөлүү керек, жолун табуу керек, издеп көрөт. Мисалга мен өзүмдүн көршүлөрүмө таң калам. Таң намазын окуп алып, таң намазынан кийин саат 6:00 7:00 мисалга сыртка чыксаң, башка улуттун өкүлдөрү итин алып чыгып паркке кадимге кыдыртып жүр да. Бирок сол итинин орнуна мисалга таңертең баласын кыдыртып жүргөн адамды кездестирмейсиң. Адамдар итинин өзүнө одан эртең бир бала сүйөйүн деп аткан жок, ити келин сүрөйүн деп аткан жок. Бирок сол итинин өзүнө бир убакыт бөлүп паркке кыдыртып атат. Ал биз эртең болочагынан кызык көрөмүз, содан немере сүйөмүз, содан бир рахат көрөмүз деп аткан бала чагабызга бир арнайы убакыт бөлмөй жатабыз. Баланы эгер ал бир киного баргысы келсе, эгер акчамыз жетип, мүмкүнчүлүгүбүз туруп жатса, баланы бирөөгө кошулуп бар, достарың менен кыдырып кел, киного барып кел деп итермелей бермей, сонун менен ол биз үчүн маңыздуу болмаса да, кол устасып кызыбыз менен өзүбүз киного барып, өзүбүз паркке барып, өзүбүз әңгімелесіп, өзүбүз балмуздагын алып берип, өзүбүз касында бирге жүрөтүн болсок, ол бала сени менен ашыла баштайт, сырласа баштайт. Сен ол үчүн сен кызык боласың, сен үчүн ол кызык болот. Мисалы, өз балаңды күндө касында жүрүп, мә, таң калам, оказывается, баламдын оюнда мындай нерсе бар экен. Бала мына нерсе жайында булай ойлойт экен дегенди биз неге таң каламыз? Себеби биз ол жайында башка ойдо болгонбуз да көбүндө. Сондуктан әке осы нәрселерді үйдің ішінде реттеуге тырысу керек. Себебі бұрын қызым үйде қылығым түзде болса, қазір қызым үйде қылығы интернетте. Біз қазір TikTok-тан қызымыздың билеп жатқанын көріп таң қаламыз. Қызым, сен сондайсың ба? Или қызымыздың бір боқтық сөз айтып жатқанын таң қалуымыз мүмкін да? Ұлымыздың немесе. Сондықтан әке шеше балаға көп ақша берме, көп уақыт бөл деген нәрсенің маңыздылығы ол еш уақытта талаптан түскен емес. Көп көп рахмет. Осы біз сізбен кездесу болатын анонс жасаған кезде бір оқырман анамыздан мынандай бір хат түсіпті. Әкесі баласын балағаттап, боқтап, намысына тиіп жатқан кезде ана ретінде менің ұстануым қандай болу керек, өзімді қалай ұстау керекпін депті. Осы тақырыпқа сай келіп тұрған кезде осы да сұрап қалсам. Енді тура сол әкесі боқтап жатқан кезде ортаға түссе, ол конфликт көбінде шешіле қоймайды. Бала анасынынкын дұрыс дейді, әкесін жек көріп кетеді, кейін оны реттеуде қиын. Сондықтан егер ол ондай болса, ол бір рет боқтап жатқан жоқ қой, ол оған дейін де боқтап жүр, немесе одан кейін де боқтайтын адам қой. Сондықтан бұл мәселені бөлек қарастыру керек. Бала жоқ жерде сөйлесу керек. Егер ол әйелін признавать етпейтін еркек болса, әйеліне сөз өтетін адамдарменен сөйлесу керек. Оның кімі бар, ағасы бар ма, досы бар ма, сол адамдар арқылы оған жеткізу керек. Жалпы баланы боқтап тәрбиелеуге болмайтын. Баланы боқтап тәрбиелей алмайсың. Ол бала деген әлі толық ақылы піспеген тұлға ғой. Сондықтан ол тек қана жек көрушілік болады, немесе сол сәтте құтылуды ғана ойлайды. Баласын боқтаған әке шеше, ол не деген сөз? Ертең өзіңді сырттай болмаса да іштей боқтайтын бала тәрбиелеп жатсың деген сөз ғой. Ол боқтықпен тәрбиелеген бала тәрбиеленбейді. Ол сол жерде қашып құтылуды ойлайды. Иә, сол жерде ол мен не істеп қойдым дейді да, ол қашады, бірақ ол кейін сенен ақыл сұрамайды, кейін саған жүрегін ашпайды. Керісінше, сондай өзінің бүлдірген нәрсесін екі есе, он есе жауып жасыруға тырысады. Өйткені ол сені тәрбиелеуші, түзетуші демейді,
жазалаушы, боқтаушы деп қарайды да. Сондықтан мысалға қашуға тырысады. Сондықтан бұл әке-шешенің жалпы балашағаны боқтауы немесе ұрып тәрбиелеуі ол оның әлсіздігін, ол оның шарасыздығын көрсетеді. Әлсіз адамдар ғана біреуді ұрып тәрбиелеуге тырысады. Неге? Өйткені басқа шарасы қалмағандықтан ұрып жатырмын деп өзін ақтайды ол адам көбінде. Бұған қанша айтсаң түсінбейді, немесе бұған айтып түсіндіруге менің уақытым жоқ. Енді бұны осы ұрып жібермесем. Ал ұрдың ба, ол нәрсе сынады. Боқтадың ба, ол нәрседен көңіл қалады. Еш уақытта адам баласы, балашағасы немесе әйелін ұрып, немесе боқтап тәрбиелеп түзете алмайды. Иә, одан бір бас жарылса, бөрік ішінде, қол сынса, жең ішінде дегендей, ұрып боқтап та әйтеуір бір-бірін түсінісетін отбасылар болады. Ондай да балалар болады. Боқтағанға кейін, боқтасаң әйтеуір айтқаның түсіндіре алатындай. Бірақ ол бәрібір қайырсыз қарым-қатынас. Оны сен жұртқа көпке үлгі қыла алмайсың. Бұлай жеткен кезде боқтайтын еркекті бас бір ортаға салу арқылы оның өзін тәрбиелеу керек. Себебі балашағаңды тәрбиелеп әуре болма, ол балашағаң бәрі өзің ұқсайды, өзің тәрбиеле деген тәмсіл бар ғой қай уақыттан да. Сондықтан мен осы жасыма дейін бір түсінген нәрсем. Балашағасын боқтап тәрбиелеген адам өмірде оның таяғын міндетті түрде жейді ертең. Ол бала алыстап кетеді, немесе ол бала қайтарады, немесе сол бала әйтеуір бір күндердің күніндегі әкесін боқтайды. Осы нәрсені 99% өмірде көзім көріп келе жатыр. Өйткені немесе шешесінің боқталғанын естіген балада осыны әкеме қалай қайтарсам деп ішінен тісін қышырлатып жүреді. Қайтарады. Моральдық болсын, физический болсын, қайтарады. Себебі бала кезден іште қалып кеткен өкпереніш бір күні вулкан сияқты атылып шығады. Сондықтан біз өз-өзімізді алдамауымыз керек. Мен боқтап тәрбиелеп жатырмын, ұрып тәрбиелеп жатырмын деп. Ол сәтте адам алданады, шынында да мен боқтағаннан кейін балаң басылып қалады ғой енді. Ұрғаннан кейін біразға дейін білдірмей жүреді ғой. Сонымен адам ойлайды, осыны ұрмасаң болмайтын еді, көрдің ба? Ұрыспасаң болмайтын еді, көрдің ба деп. Бірақ ол одан басқа да үлкен ұтылыстар болады бізде. Сол сәтте уақытша ұтқан сияқты болып көрінгенмен, оның түбі арты ұтылыс. Өйткені кеше ғұламалардан қалған сөз бар: қаттылықтан бәрібір жұмсақтықтың жемісі көп дейді. Қаттылық керек. Өмірде қаттылықтың да бір қабақ түюдің де, сілкіп жіберудің де әй дейтін сәттер болады, онсыз болмайды. Өмір болғасын қатты болу керек сәттер болады, бірақ ол әрдайым емес, жүйелі емес. Негізі көбінде жұмсақ, кеңпейілдікпен қарым-қатынас жасасаң, сен бір жылда бір рет әй деп ашуланған кезде сол ашуың орнына барады. Сол бір пайда келеді. Ал сен ыңғай ашуланып жүрген болсаң, ол тек қана не зұлымдық қана шақырады. Ал жұмсақтықтан, бәрібір сен жұмсақ болсаң, кешірімді болсаң, адам бір өз-өзіне келген кезде сенің қадіріңді біледі. Әй, ол мені кешірді ғой. Менің қандай иттіктерімді кешірген деп адамдар өкінеді кейін, ақыл піскен кезде. Рахмет. Мына ұлдарымыздың ұлтжанды, патриотты болу өсуі үшін мына біздің ұлттық құндылықтарды сіңіріп өсіруінің маңыздылығы жайында бір екі ауыз айтып өтсеңіз. Әрбір ұлттың өзінің бір тамыры болады ғой. Мысалға, қазақ бол еш уақытта жапон бола алмайды. Қазақ еш уақытта бәрібір итальянс бола алмайды. Сондықтан біз Италияның білімін игерсек те, Жапонның ғылымын игерсек те, негізінде қазақ болып қалуға уайым шегуіміз керек. Себебі Алла Тағаланың өзі әрбір қауымды ұлт қауым қылып жаратқан, бір-бірлерін тану үшін. Сондықтан бізді қазақ қып жаратқасын, өз еліміздің тәрбиесі бар, тәлімі бар, ұлттық құндылықтары бар. Қарапайым ғана Елжас, мына төңірегіміздегі жаратылыстарға қарайықшы. Итке, құсқа, хайуанға, жәндікке, иә, олар да бір-бірінің өмірін қайталамайды. Әрқайсының өзінің өмірі бар да. Араның өмірі соншалықты күрделі, құмырсқаның да өмірі соншалықты күрделі. Бірақ енді ара менің де қолымнан келеді деп құмырсқаның ініне тығылмайды. Құмырсқа талдың басынан араның ұясын жасамайды. Әрқайсының өзінің өмірі бар. Аю, қарайу мен ағайу екеуінің де аты аю. Бірақ ағайудың өзінің тамағы бар, өзінің өмірі бар. Қарайу бал жейді, ағайу балық жейді, екеуінің өмірді сүру дағдысы бөлек. Сол сияқты американец те адам, испанец те адам, жапон да адам, қазақ та адам.
Бирок агай уу менен карай уу сыякты ар кайсынын жейтин тамагы бөлөк. Кундулук деп карайтын адам боюндагы кубулуштар бөлөк. Мисалга европалыктарга ар нерсени дал истеу маңыздырак. Ал казак үчүн кеңпейил болуп кибир нерсени артыгыраак аткаруу маңыздырак болуп турат да. Мисалга казак үйүнө 5 адам конок чакырса, 10 адам дастархан жасайт. Неге? Бирөөгө бирөө лесип кеп калуу мүмкүн. Сен өмүрүн немис үйүнө 3 адам конок чакырса, ал 5 адамга дайындалмайт. 3 адамга дайындалат. Казак ауыз ашарга 5 адамга 5 адам чакырып алат да, бирок 10 адамдын ауыз ашарын дайындап күтүп отурат. Үткөнү кеп калат бирөө-бирөө. Бирөөгө бирөө лесип кеп калат. Энди осы бул менталитет. Бул жаратылыш. Ар улуттун өзүнүн осындай бир кагыйдалары менен касиеттери бар. Сондуктан биз эч убакта жаңагы шатасып калмабыз керек. Биз мисалга Америкада окуп, соңда биздин казак бир тынган эл экен, биткен, вообще казак болуу деген бир бактсыз болуудун бир синоним сыяктуу көрүүнүн кажети жок. Немесе Жапониянын кылымына, тандырымдылыгына, жүйөлүгүнө, систематичин көрүп алып, казактан төңүлүүнүн кажети жок. Казактын боюнда да канчама Жапон таң калатын, американдар жете албай жүргөн, агылшындар колуна түшүрө албай жүргөн, европалыктар армандап жете албай жүргөн олугундуктар бар. Әсіресе осы бала тәрбиесінде, әсіресе ағайындық қарым-қатынаста, әсіресе адамның басының қадірін білуде, әсіресе адами қарым-қатынастарда европалықтар миллиардтаған қаржы жұмсап, ғалымдары менен педагогтары, психологтары менен мамандары қауымға түсіндіре алмай жүрген құндылықтар бар да. А біз ол нәрселерден құтыла алмай жүрміз да қазір. Құтыла алмай қашып жүрміз. Осы қазақтың осы бір қасиеті, қазақтың осы бір қонақжайлығынан шаршадық. Қазақтың осы бір ағайынгершілігінен шаршадық деп жүрміз. Ал сол европалықтарыңыз бен жапондықтарыңыз бір-бірін ағайын қыла алмай жүр. Мысалға Жапонияда мынандай сервис бар. Біз қазір енді сервистің түрі көп қой. Үйге тамақ әкеп беретін сервис бар, киімді прокатқа беретін сервис бар, көлікті прокатқа беретін сервис бар. Сол сияқты жапондарда ата-әжені прокатқа беретін сервис бар да. Себеби адам баласы белгілі бір жасқа жеткенде қариялардың қабағы мен құшағын аңсайды екен да, бір қария адамдардың. Әлсіз, өмір көрген, даналығы толып тұрған ата-әженің бір қамқорлығын, айналайынын аңсайтын сәт болады екен. Сол кезде олар жаңағы сервис орталығына хабарласып, бізге 3 сағатқа үйге бір әже жіберіңізші дейді екен да. Ақшасын төлейді, анау әдемі киім келеді, балалардың бетінен сүйеді, үйдегі жаңағы сіз бен біз сияқты орта жастағы адамдарды айналып толғанады. 3 сағат әженің рөлін атқарып, мыналар бір мереке өткізгендей, бір қонақ күткендей қуанып қайтады екен да. Ал енді біз қазір ата әжелеріміздің осы бір қадір қасиетін біліп жатырмыз ба? Қарияларымызға соншалықты іздеп барып уақыт бөліп жатырмыз ба? Дайын тұрған ешқандай сервис ақша төлеудің қажеті жоқ. Ата әжелерімізбенен бір құшақтап қамқорлығын көріп, ана келесі бөлмеде отырған әжемізге барып еркелеп, немесе қаланың бір шетінде тұратын атамыздың барып батасын алып жатырмыз ба? Ал осыны жапондар мысалға қол жетпегендіктен, немесе өздерінің бір кездегі әдемі дәстүрлерінен ажырақ болғандықтан оны жасанды түрде өмірге кіргізіп жатырды. Ал сол сияқты неде Европада да осындай дүниелер бар. Сондықтан біздің қазақтың бойында Құдайға шүкір, Құдайға шүкір, Европада, америкалықта, шығыстың адамдары да қызығатын қаншама құндылықтар бар. Бірақ біз осы нәрселерді ғылымиландыра алмай жатырмыз. Біз осы нәрселерімізді қастерлі, қадірлі дүниелер екенін бір-бірімізге ұғындыра алмай жатырмыз. Бір-бірімізге ұғындыра алмай жатырмыз. Мысалға, қазақта қарызды кешіре жіберу деген қаншама қасиеттер бар. Европалықтарда қарызды кешіре жіберу деген жоқ мұндай. Бұл 100 жыл соттасса да сенің сол жаңағы 1000 долларыңды бәрібір қайтарады. 100 жыл соттасса да. Ал енді қазаққа не дейді? Иілген басты қылыш кеспейді дейді. Бет көрсе жүз ұялады дейді. Әйтеуір алдына барсаң атаңның құнын кеш дейді. Әйтеуір кешіріммен жүріп бір-бірінің жаңағы көңілін ардақтауға тырысады. Енді кеше бабаларымыз айтты ғой, кісінің көңілін қалдыру дейді, қағбаны бұзғаннан ауыр дейді. Қазір қағбаға біреу балта алып жүгірсе, әлем мұсылмандары дүрлігуі мүмкін да, а бірақ бір мұсылманның жүрегін ауыртып, біреуді біреу ғайбаттап, біреуді біреу тілдеп, біреуді біреу жаңағы жаман сөзге қалдырып жатса, біз соны қорғауға асықпаймыз. Осы кісінің көңіліне қарау деген қазақтың ең үлкен бір рухани қазынасы болатын. Қай уақытта? Себебі неге? Мысалға
үйге қарай шаппа дейді, үйге қарай жүгірме дейді. Оның мағынасы не? Ана үйде отырған адамдардың көңіліне бір алаң салма деген нәрсе ғой. Яғни сен атты шапсаң ауылға қарай, үйге қарай жүгірсең, үйде отырған давлениесі бар адамдар бар, аяғы ауыр әйел бар, жас бала бар, шошып қалуы мүмкін де, не болып қалды дегендей адам көңілі бұзылуы мүмкін. Немесе үйде айналма дейді. Адамның көңілі алаңдайды, сен айналып біреу жүрсе, көңілің алаңдайды. Сонда кісінің көңілін алаңдатпау. Немесе біреу кісі қайтыс болса, соған көрінген адам барасап, сенің бәленшең қайтыс болды деп төбесінен тарс еткізіп айта салмаған. Оны әдемі сөздермен жеткізген, құдайды еске салып отырып, жүрегін жұмсартып отырып айтқан. Немесе біреудің қызын айттырған кезде де көрінген жігіт барып, сенің қызың бұл жетіп қапты, мен алайын деп едім деп айтпайды. Адам жібереді, кісі жіберіп, алдынан өтіп, қадырын көтеріп, дәрежесін көтеріп барып, мысалға айтады. Осы кісінің көңілін қарап, ақпарат жеткізу, хабар жеткізу қазіргі уақытта өкінішке орай біздің ажырап бара жатқан дүниелеріміз. Біз бір-бірімізге тарс еткіземіз. Бір-біріміздің көңілімізге қарамай, бір-біріміздің бір кемшілігімізді бетке айта салғанды бедел көреміз. Кемшілік айтылу керек. Достықтың ең үлкен артықшылығы да бір-бірінің кемшілігін айту. Бірақ соны қалай айту деген форманы ұмытып бара жатамыз. Форма. Мінекей жаңағы сізбен біз айтып отырған ұл тәрбиесіндегі әсіресе жігіттің мықтылығы оның көбінде сабырлығында. Бұл үсті көтеретін қабырғасын бір-бірлеп қабырғасын сөгіп жатсаң да қыңқытпейтін ерлер керек деп кеше жыраулар жырлады ғой. Сонда кез келген бір елдік шаруаға, ағайынның ортасындағы кейбір қиыншылықтарға сабыр ететін, сөйтіп бір-бірінің қарым-қатынасын үзбей, бір-бірінің қадірін білетін еркек тәрбиелеу қазір қоғамның кезек күттірмейтін шаруасы. Аз осы еркек тәрбиелеуді біз жай бір банальный көрінсе де, анау қарындасыңның мұрнын сүрт, ана әніңнің сүрініп кетпесін, алдында тасталып таста дегеннен басталады. Өзінің інісіне қамқор боламаса, қарындасына қамқор боламаса, ертең біреуден аманат алған қызға қамқор боламайды ер азамат. Немесе өзінің туыс туған менен әке шешесінің жағдайын ойлап, соларға уайымдап тұрмаса, ол еліне уайымдайды деп айта алмаймын. Көбінде талай биікке шыққан адамдардың сол биікке жеткен кезде халқын ұмытып кетуі неліктен? Себебі ол отының басында ата-анасының көңіліне қарап, немесе ағайын туысқанының проблемасына уайымдап өспеген адамдар ана биікке жеткен кезде ол еліне уайымдамайды. Өйткені уайымдау өзін халықпен бірге қарастыру деген қасиет ол кішкентайынан қалыптасатын нәрсе. Ал енді биікке жеткеннен кейін де халқымен бірге болған кешегі Қонаевтар болсын, Бауыржан Момышұлы болсын, Қаныш Сәтбаев болсын, қаншалаған ұлы тұлғалар бар ғой, Ахмет Байтұрсыновтар сияқты. Солардың тарихына қарасаң, кішкентай кезінде ата-анасының солардың жаңағы көңіліне қараған, ағайын бауырына қандай жақсы қасиеттеріменен үлгі болған адамдар. Солар биікке шыққан кезде де, мысалы, халқының қамын ойлау деген қасиетті ойлап тұрады. Сондықтан біз ер азамат деген кезде, еркек тәрбиелеу деген кезде ойлауымыз керек. Ұлдың тәрбиесі, ұлттың тәрбиесі ғой негізі. Егер ұл жақсы болатын болса, ұлт жақсы болады. Себебі біздің европалықтардан, америкалықтардан бір айырмашылығымыз бар. Біз бәрібір тұлғаға қараймыз. Аты шыққан адамға қараймыз. Ел мақтаған жігітті қыз жақтаған деген сияқты, әулеттен бір аты шыққан адам шықса, мына кімнің ауылы десе, соның ауылын айтамыз. Бұл Мейрамбек Беспаевтың ауылы ғой, бұл жаңағы Жақсылық Үшкемпіровтің ауылы ғой деген сияқты, аты шыққан адамға қарап бой түзегіміз келеді. Демек, аты шыққан адамдар бізде сондықтан тұлға болғаны жақсы, елдің қамын ойлағаны жақсы ереке. Тамаша. Енді осы сұрақ, осы жауаптарыңызға да байланысты бір сұрақ сұрағым келіп отыр. Мына бізде қазақта атаңның баласы болма, адамның баласы бол дейді ғой. Осы адамның баласы болып қалыптасу тұрғысында мына әлеуметтік қарым-қатынастың рөлі қаншалықты? Мысалы, енді қазір өкінішке орай бізде мына туысқандық жағы да әлсіреп бара жатыр. Мына тіпті әсіресе қалалы жерлерде көршілер бір-бірін танымай жатады. Яғни әлеуметтік қарым-қатынас кәдімгідей әлсіреп кетті. Осының ұл тәрбиесіне, жалпы адамның баласы болып қалыптасуына әсері жайында бір екі ауыз айтып өтсеңіз. Енді біз елеке өте бір турбулентный зонаға кірдік. Мына самолет турбулентный зонаға кіргенде дірілдеп, сөгіліп, қанаты үзіліп кете жаздайды ғой. Жалпы адамзат турбулентный зонаға кірді. Соның ішінде қазақ та кірді. Біз енді әлі толық бір сара жолға түсіп кетпеген ел болғандықтан бізге өте ауыр тиіп жатыр. Бізде қазір шаңырақтардың шайқалуы,
ағайындардың араласпай кетуі, бір-бірінің сөзін көтере алмай, бір-бірінен алыстап кеткен адам көп қазір қоғамда. Мен күнделікті хаттар алып отырмын, адамдармен тікелей байланыста отырмын ғой енді. Сондықтан оны көзім жетіп отыр, өте қиын. Бірақ ауызды қу шөппен сүртуге болмайды. Бізде оның тетіктері мен құралдары бар қазақта. Басқа бір ұлттарға, басқа бір қауымдарға қарағанда бар. Әнеугүні бір орыс ұлтының өкілі Алматыда тұрып жатыр екен. Сонымен бір жерде кездесіп қалдым да мен сұрадым. Сен мұнда осыдан бір 2 жыл бұрын. Сен Алматыда не істеп жүрсің десем, жұмыс жасап жүрмін дейді. Енді осы жұмысты Ресейде істеуге болмайтын бе десем, болады дейді. Енді неге сояқта істемедім десем, мен балаларымның тағдыры үшін Алматыға көшіп келдім. Неге десем, қазір Мәскеуде тұрып немесе соның маңайында қалаларда тұрып дейді. Мен баламды адами моральда тәрбиелей алмайтыныма көзім жетті дейді. Сонда бір белгілі бір елдерде сен орта соншалықты дәрежеде боқтыға араласып кеткен, ортада ұят деген нәрселер артқа ысырылып кеткені сондай, біз шошып жүрген Алматыдан, біз қорқып жүрген үлкен қалаларға олар баламды түзетем деп келіп отырды. Сондықтан біздің қазақ жерінде, біздің қазақтың қалаларында әлі күнге дейін бүтіндей жойылып кеткен нәрсе жоқ. Әлі де бар үміт ететін адамдар бар, үміт ететін орталар бар, үміт ететін мүмкіншіліктер бар. Біздің қазақ қоғамында. Себебі біз ұзақ мұсылман мәдениеті сіңді бізге. Бізге қаншама үлкенді сыйлау, кішіні тәрбиелеу, кішіге қамқорлық деген сияқты ұлы қасиеттер сіңді. Біз қанша жаңағы интернетке байлансақ та, қаншама батыстың мультфильмін көріп, жаңа орыстың пранкіне күліп, жаңағы батыстың приколын пайдаланып отырсақ та, бізде бәрі ішкі дүниемізде ұят перделер бар қазақ халқында. Міне осы нәрселерді біз дамытып, осы нәрселерді біздің ұлттық ұлы құндылық ретінде қарасақ. Біз қазір көбінде біздің байлығымыз мұнай, газ, немесе жер, басқа дүниелер ретінде қарастырамыз ғой енді. Бірақ біздің негізі ұлы байлығымыз ол адами құндылығымыз ғой. Осы адами қарым-қатынасымыз, адам ретінде. Себебі адам баласы бүкіл туыс-туған қырылып баса да өмір сүру керек қой енді. Адами құндылығы болса ол өмір сүріп кете береді. Бір соғыстан кейін бүкіл туыс-туған қырылып баса да адами құндылық болса адам өмір сүріп кете береді. Ал енді оның туыс туғанының бәрі бар болса да, отаны, елі, жұрты бар болса да, ол адами құндылық кетіп қалатын болса, ол адамның бойына. Одан ешкімге пайда жоқ. Тек қана зиян бар да ондай адамнан. Сондықтан Құдайға шүкір әлеуметтік байланыстарды біз насихаттау үшін осы бағдарламада отырмыз ғой қазір сіздің тікелей эфиріңізде. Міне осы жұмыс кімге пайда деп ойлауға болмайды. Қазір мыңның үстінде адам бізді қарап отыр. Оның ішінде қаншама ақылды адамдар отыр, қаншама текті адамдар отыр, немесе қаншама проблемасы бар адамдар отыр осы сіз бен біздің мыңшақты қазіргі көрермендеріміздің арасында. Сондықтан бір ауыз сөз кейде бір адамның өмірлік проблемасын шешуге себеп болады. Немесе сенің бір ауыз балаңа, ұлыңа мән бермей қойған сәтің оның тағдырының бұзылып кетуіне әсер етуі мүмкін. Сондықтан адамның бақытты сәттеріменен өмірдегі маңызды сәттері шешім қабылдайтын. Ол минуттар мен секундтардан тұрады. Көбінде жылдар мен айлар ол біздің минуттар мен секундтарда қабылдаған шешімдеріміздің көрсеткіші. Біздердің жылдар бойы уайым шегіп жүруіміз, немесе айлар бойы өзімізді бақытты сезінуіміз бір белгілі бір сәтте біз дұрыс шешім қабылдадық. Біз белгілі бір сәтте біреуге қамқорлық қолын созып, соның батасын алдық. Сол дұрыс шешім қабылдаған, дұрыс сөз айтқан, дұрыс әрекет жасаған минуттар мен секундтарымыз біздердің жылдарымыз мен айларымызға әсер етеді. Сол себептен де Мұқағали атамыз айтады, сүрініп кетпе. Сүрініп кетсең болғаны, дей бергін бауырым, басыңа қырсық орнады. Адам дегеннің аяқ астынан сорлауы сүрініп кетіп, бүлініп жүрсе болғаны дейді. Бір сүрініп кететін сәттерде сен қолын созатын адам табылса, ол адам тағылар білінбейді. Ал сол сүрініп кеткен кезде сол сүрінгенге күлетін адам табылса, ол сүрінген емес, ол жығылат біраздан кейін, ол тұрмайды қайтадан. Қазақ бір апамыз, әжеміз өзінің келіндерімен, қыздарымен әңгімелесіп отыр екен. Сонда жа қыздар мен келіндер айтыпты. Осы әже, сіздердің жас кездеріңізде ажырасу болмады ма депті. Не, ажырасатындай ұрыс-керіс болмады ма депті. Сонда жоқ, ажырасу болмады депті. А онда неге ұрыс-керіс болмады ма десе, ұрыс-керіс болды депті. Ырың-жырың болды депті. Онда неге ажыраспадыңыздар дегенде,
kızım depti. Biz jas kezimizde çırtılgan nerseni nemese sıngan nerseni laqtırıp tastauğa asıkpaytınbız depti. Çırtılgan nerseni jamaytınbız, sıngan nerseni bütündeuge tırsatınbız. Sonduktan bizdiñ de şañaraqtarımız şayqalmadı. Hazır bir adam köñilimizdi kaldırsa biz onu düşman tutasa alıp. Nemese bir adamın bir kılığı unamay qalsa onun bükül jaqsılığın sızıp tastau degen nerseler payda bolup atır bizde. Bir adamğa kol siltesek misalğa ketsin şar desek ol adammen til tapsuğa qayt burulğımız kelmeydi. Sol ömürimizden sızıp tastağan güyi kete bergimiz keledi. Biraq sol adam ömürimizde jer domalap bir jer bolmasa bir jerde aldımızdan çıkıp jatat. Sonduktan biz buzulgan köngüldör bolsa bütündeuge ortada üzülgen karım-katnastar bolsa jalgauga tırsıp jüretin bolsak ol bizdiñ otbasımızga da älümettik baylanışımızga da ult bolup ıntımakta ömür keşüwimizge de sırtkı düşmandarga turup berüwimizge de tikeli äsir etetin närse. Sonuñ bärligi bizdiñ jeke içki adamı bolmuşumuzdan jeke adamdardı bagalawımızdan nemese jeke içki sabırlığımızdan jeke içki özümüzdiñ kundulukdarımızdan kelip çıkatın dünya. Rahmet, köp köp rahmet. Sizben şamamen bir saatka jakın waqt efirde ekenbiz. Bir eki kıska suraktarım bolat. Sonmen akın-akın efirde ayaktasak. Men siz özüñiz 6 balanın akesisiz, kançama jıldar boyu bala tärbiyelep kele jatırsız jäne osı psikologiya ğılımının kandidatısız. Yani osı salada köpten beri jürsiz, tälim trend bar degen sekildi. Osı bala tärbiyesine baylanıstı ata-analarga usunatın, okuwdu usunatın bir üç kitapta aytıp ötseñiz. Usunuş retinde. Енді мен көбінде бұлай кітаптар, жақсы кітаптар көп қазіргі уақытта. Жақсы кітаптар көп. Бірақ сол кітаптың алдындағы бір дайындықты айтқым келеді да, Елжас. Мысалы, кітаптың алдындағы егер біз бір дайындығымыз дұрыс болатын болса, ол кітапты мен айтпай-ақ, сіз айтпай-ақ адамдар өздері тауып алады. Бірінші айтқым келетін нәрсе, ол баламызды дұрыстамай тұрып өзімізді дұрыстасақ. Осы нәрсеге көң қазақтың осы бір сөзі бар ғой. Балаң тәрбиелемей тұрып өзің тәрбиеле деген. Міне осы бір сөзді күнде ойланып жүретін болсақ, міне осыған қажетті кітапты өзі Құдай алдымыздан шығарады. Екінші айтқым келетін нәрсе бала айтқан істемейді, көрген істейді. Ұяда не көрсең ұшқанда соны дейсің. Біз осы мақалды күн сайын бірнеше мәрте өзімізге қайталап жүретін болсақ, сол балаға біз пайда тигиземиз ау деген китап өзі алдымыздан кездеседі. Ол китапты біз жазбай танимыз. Енді үшінші нәрсе не нәрсе? Ол бала бауыр өтің, бала бақытың, бала сенің я ұзақ уақытқа созылатын қуанышың немесе ұзақ сені азапқа салатын уайымың. Егер біз осы жауапкершілікті сезінетін болсақ, біз балаға бейжай қарамаймыз, балаға құр ұрса бермейміз, баланы ұрып тастамаймыз. Баланың алдында да ойланып сөйлеп кейде әйеліңе көрсететін еркелігіңді, достарыңа көрсететін бір неңді жаңағы қаперсіздігіңді балаларға көрсетпейміз. Себебі бала капитал. Бала сенің қоғамға салатын капиталың. Бала сенің тағдырыңа, болашағыңа салатын капиталың. Міне, кітаптан алдын мен осы бір қарапайым сөздерді ойланып күнде есіне салып жүретін қазақ көп болса екен деп тілеймін. Жақсы, рахмет. Яғни былайша айтқан кезде фокус егер бала тәрбиесінде болатын болса, өзі материал алдымыздан шыға береді дейсіз ғой. Дәл солай. Тамаша. Енді оқырмандарға бір ауыз тілегіңізді айтсаңыз, сонымен ақын-ақын эфирді аяқтайық. Мына қасиетті ораза айындамыз ғой. Ауыз ашамыз, сәресі ішіп жатырмыз. Балаларыңызға көп дұға қылыңыздар. Біз өкінішке орай баласынан көп жақсылық көрмей жатқан ата-аналар кейде балаңызға қашан дұға қылдыңыз десем, есімнен түсіре алмайды. Есімде жоқ бір. Үйлену тойында дұға қылдым, туған күнде тілек тіледім деп жатады. Жоқ, сіз күнде тілек тілеңіз, күнде сұраңыз. Өсірген гүліңізге де күнде бетіне бірнеше рет қарап кетесіз ғой, жемісіңізді де күнде арам шөбін жұлып, соған күн түсіп жатыр ма, ылғал кеп жатыр ма деп ойлайсыз ғой. Балаңызға да сондай уайымда күнде дұға қылыңыз. Әсіресе осы қасиетті Рамазанда. Я Алла, баламның жолын аш. Жақсы достар кездестір. Пайдалы білім бер. Пайдалы ұстаздар кездестір. Жақсы жар кездессін. Жақсы ол қыз кездессін, біреу балама қиянат жасамасын, балам біреуге қиянат жасамасын. Сондай бір бақытты ғұмыр кешсін, әке шешесінің көз қуанышы болсын, ата-аналарын қуантсын, еліне пайдасы тисін, халқының қалаулысы болсын, елінің елеулісі болсын, жылағанның жасын сүртетін, қиналғанның жыртығына жамау болатын, нағыз қамқор ұл қыз болып өссін деп біз тілеуді ұмытпауымыз керек. Керемет. Рахмет, Мұхаммед Жамырза, сізге көп-көп рахмет. Бүгін алтын уақытыңызды бөліп, бізге осындай
сұхбат өткізуге келісіп, оқырмандардың алдына шыққаныңыз үшін. Сізге де осы қасиетті айда бүкіл жақсылықты, берекен тілеймін. Сізге шығармашылық табыс тілеймін. Мына оқырмандардың жақта жүректерін көріп жатырсыз. Өздері де жаңа жүректерімен сізге деген ыстық лебіздерін білдіріп жатыр, комментарияда жазып жатыр. Көп-көп рахмет. Келесі эфирлерде кездескенше сау-сәлемет болыңыз. Аумин. Рахмет.